Бәрін сәлем, Түркістанда миллиардтаған теңгеге салынған керуен сарай туристтің санының қабырғасы пенопласттан жасалған екен. Желде шетінен үгітіліп жатқан қабырғаның фотосы тарай бастады. Енді Шыңғыс Лепсібаев, құрылыс материалының сапасына қарап тұрсақ, алдағы бірнеше жылдың көлемінде бұл ғимарат қирап қалады. Сол себепті жауапты адамдарды қазірден бастап түгендей берген дұрыс деген екен. Ғалымжан Ибадулла жыл сайын жөндеу жұмыстарына да үкіметтен ақша алып отыруға жақсы әдіс қой деп айтыпты. Ал Мұхтар Әбіләзов Назарбаевтың мақтанышы болуға тиіс Түркістандағы салынған ғимараттар қирап бастапты деп жазады. Ерғанат Тұрсынжанұлы елде сәбіз бен картоп қымбаттап жатқанда желге ұшқан есіл ақша деп отыр. ВК қолданушысы Әділет Семский қазіргі шенеуніктер үшін киелі ештеңе де қалған жоқ. Әуле жатқан жерді де мазарды да оп-оңай бүлдіре салады дейді. Міне сол желдегі жансая Шайхисламова да елді амалын тауып жымқырып қалғысы келетін адамдар басқарып отыр деген екен. Ал инстада ғалым Ыбыраев Түркістанға жетеміз дегенше керуен сарай қирап қалмаса игет деп әзілдейді. Дегенмен Ботагөз Жөкенқызы сияқты Түркістан қасиетті мекен болғандықтан ғана бұндайды ақтап алғым келеді екен деп жазғандар да бар. Желдегі осындай шудан соң керуен сарай туристік орталығының баспасөз қызметі құрылыс мемлекеттік сараптамадан өткен ғимарат арматура мен газоблоктан салынған сыртын безендіру үшін жаңа технологиялар қолданылған деп жауап қайтарыпты. Жаңа технология деп отырғаны осы пенопласт болса керек. Сонымен менде әзірге осы. Азаттық парақтарына зер сала жүруді ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше.